сала кетейік. 19 қарашаға қараған түні қаладағы белгілі супермаркеттің директорының сейфінен қомақты қаржы ұрланды. Жоғалған ақшаның нақты сомасы айтылмай отыр. Ең қызығы, директор алдымен полиция бөлімшесіне ұрлық туралы арыз қалдырғанымен кейін қайтып алды. Ұрылар қолға түспеді. Алайда ресми емес мәліметтерге сенсек, дүкен директорының қызының ұрлыққа қатысы бар. Өтіңіз. Рахмет. Дүкенді құтқара алмады. Айсұлу, бас аман болсын балам. Бәрі де дұрыс болады. Бүгін далада қонамыз. Енді не істейін? Абайды тауып алшы. Айсұлу, абайды тапшы. Кім? Қайырлы күн. Мынау соттың үкімі. Дүкен банкрот болды. Бұл үкім өз күшіне қашан енеді? Мен сіздерді қазірақ қуып шығарадым. Бірақ мына жағдайларыңызды ескеріп, кешке дейін уақыт берем. Ал жақсы. Айсұлу, сот шешімі кешкі сағат 6-дан бастап күшіне енеді. Біздің әлі уақытымыз бар. Абайды тап. Тәке. Тойлап жатырмыз ба? Тойлап жатырмыз. Кел. Жеңістігіңді бірге атап өтейік. Жеңіс дейсің бе? Мүгедек пен оның бейшара қызын жеңдік деп тойлаймыз ба? Қайсар, сен одан да құжаттарды ретке келтір. Біз бүгін бұл мәселені бір жолата шешіп бастайық. Тәке, сол да сөз боп па? Айтпақшы, біздің келісім туралы ұмытпаған шығарсың. Қандай келісім? Қалжың. Тоқтасын, мен Айсұлу дәл сонда ма? Жаңа кабинетке көшіп алсам ба деп едім. Қайсар, сен ертең көшесің. Мен оларға кешке дейін рұқсат берген. Жарай, ертең болса ертең. Қырқына шыдап, қырқ бірде шыдамай не көрді. Қайсар, сен көшпей ақ қой. Үйренген орныңда отыра бер. Ол кабинетке мен барам. Бұлда қалжың ба? Кешіріңіздер, қазір. Талап, тоқтай тұр. Түсінбедім. Менің кабинетім дегенің қалай? Солай. Тоқтасының кабинетін мен алам. Тоқтай тұр, біздің келісім қайда? Сен Айсұлумен бірге, ал мен дүкенді қолға алам деп келістік қой. Мен қазір Айсұлумен біргемін басында. Қазір бірге емессіңдер, бірақ біз... Енді түсіндің ғой дейін. Қайсар, құжаттарда сілді. Талап, мұның дұрыс болмады.
Ал сенің досыңды сатып кеткенің дұрыс болды ма сонда? Шынымды айтсам, байқауға бармағаныма өкінбеймін. Сенің қасында болдым. Өмірлік сабақ алдым. Өзім де біраз нәрсені түсіндім. Енді жеңілудің не екенін білемін. Қызым, біз әлі жеңілген жоқпыз. Сәлем. Сәлем, Айсұлу. Кір. Өзі де келді ғой, алтыным сол. Диссертация қалай? А, жақсы. Боп қалды. Виза керек құжаттарын барын жинап қойдым. Жарайсың. Сен әлі талай жұмыстар бітіресің. Айтпақшы, ақшаны сен алып дегенге сенбеймін. Рахмет. Серік сол күйі жоқ болды? Ол мен бейне тергеушімді алып өтті. Сол бөті жоқ болды. Жарайды. Айсұлу. Неге келгенімді айтайын? Түнімен ұйықтай алмай шықтым. Ұятың оянды ма? Не болды? Әлгі елші, сенің құрбың. Ол енді менің құрбым емес. Ол туралы естігім келмейді. Ақмақпын ғой өзімде. Түсінбедім. Мен оны шынмен де сенің құрбың деп ойладым. Қандай құрбы? Ол мені алдап соқты. Не бүлдірдің, тез айт. Айсұлу, тоқтасын аға. Мен оған банк шотының нөмірін бердім. Қандай банк шоты? Айсұлу, мен саған бәрін түсіндіріп беренші. Сәлем, Майра. Сәлем. Кеше мен тым артық кеттім. Кешірші мен. Ала ғой. Өтінем. Сабыр, мен саған ренжіген жоқпын. Сен де маған өтпелеме. Бірақ, менен көрі сенің кінәң көбірек. Өзімде осы туралы көп ойландым. Сабыр, егер сен мені бір жерге құтыруға шақырсан, мен... Әрине, әрине шақырам. Мүмкін... Кешіріңіз, өтіп кетейін. Қайырлы күн, Майра. Сәлемет бе. Рахмет. Байқауымша сіздің кассызда үнемі адамдар тұрады. Иә, бірақ сіз басқа кассаға барай берсеңіз болады. Біздің дүкенде касса көп. Біздің соңғы кездесуімізден кейін мүлдем өзге қыздар туралы ойламайтын болдым. Рас па? Майра! Сені бастық шақырып жатыр. Көрдіңіз бе? Біздің әріптестеріміз осындай мәдениетті. Майра, бұл жұмысыңыз маған ұнамайды. Сіз сияқты сұлу қызға бұл жараспайды. Енді жараспайды деп мен аш отыра алмаймын. Сіздің өміріңізді бүгіннен бастап түбегейлі өзгертем. Қалайша? Жақын арада тосын сый болады. Күтіңіз. Мен қазір келем. Не дейді?
тұршы. Кәне болды? Бастық шақырып атыр. Қалғандар қайда? Басеке, олар жұмыс орын тастап келе алмады. Жарайды, менің уақытымыз. Мұнда болған әңгімені кейін айта жатарсыздар. Мақұл. Кешіріңіз. Келіңіз, отырыңыз. Рахмет. Кейін есіме салуды ұмытпаңыз. Кешіккеніңіз үшін айыппұл төлейсіз. Сонымен бәрін басынан бастайын. Біздің ұжымда болып жатқан өзгерістер туралы естіп жүрген боларсыздар. Бұрынғы басшылық кетіп, орнына жаңа басшы келді. Сонымен... Кешіріңіз. Не деген сұмдық? Жұмыстан шығу туралы арыз жазыңыз қане. Барыңыз. Сонымен мен жаңа не айтып тұрдым? Басшылық. Басшылық жұмысшылардың жұмысын дұрыс деп шешті. Сондықтан да барша қызметкерлер өз орындарында қалатын болды. Сонымен бірге жаңа басшылық тоқтасының сал болып, шетелде ем алуына байланысты директордың жаңа орнын маған берді. Яғни мен осы дүкеннің жаңа директорымын. Бас директоры. Жаңа басшылық маған үлкен сенім артып отыр. Басты талап, жылдың аяғына қарай біздің дүкен еліміздегі ірі сауда орталығына айналу керек. Сондықтан мен ойланып толғанып, дүкенге біраз өзгерістер енгізсем бе деп. Мысалы, ребрендинг, яғни біз бәрін өзгертеміз. Біздің дүкеннің негізгі корпоративті түсін өзгертеміз. Яғни біз үстімізге жаңа форма тігеміз. Және су жаңа тауарларды өте арзан бағамен сатамыз. Міне, жаңа бағыт деген осы. Біз кәсібіліктің жоғарғы талғамының үлгісін айналуымыз керек. Алайда мен жалақыларды қысқартуға мәжбүрмін. Әрі ережені бұзғандарға айыппұл салынатын болады. Барлық талап тілектерді кейінірек мен төменгелік қоямын. Айтпақшы, Майра, айыппұл төлейтініңізді ұмытпаған боларсыз. Құттықтайым. Не отырсыз? Іске кірісіңіздер. Кірсек. Абай, ертерек айтқанында қарыздан құтылатын едік. Айсұлу, мүмкін ол біз ойлағандай арамады емес шығар. Ол банктегі ақшаға тимей, жай ғана ұмытып кеткен шығар. Қалай ойлайсың? Я, бірақ. Әкем немесе мен болмасам, оған ақша ешкім бермейді. Онда уайымдаудың қажет жоқ. Мен уайымдап тұрған жоқпын. Сол ақша қазір болғанда жақсы болар еді. Қап, Абай, сен мені кешір. Басында мен сені алайық деп ойладым. Ақшаны өз алады екен десем? Абай, ау. Әкемнен тағы да сұрасақ ше сол сандарды. Ух, бастарыңа жетті ау. Қағаз беш. Әкетай, айтай қойш.
Бес. Тоқтасын аға. Айсұлу жазып отыр еді. Саусағыңызды қозғалтыңызшы. Айке. Бес дедім ғой. Айке. Естіп тұрсың ба? Естіп отырмын, бірақ менің саусағым қимылдамай қалды. Тамыры соғып тұр. Онда неге қозғалмайды? Мүмкін кешегі оқиғалар жүйке жүйесіне кері әсер еткен болар. Содан саусағын сезбей қалуы мүмкін. Кеше ғана саусағым қозғалып тұрды. Енді не істейміз? Сәулені табу керек. Тұра тұр, Шайсұлу. Егер сіздер болмасаңыздар, банк оған ақша бермейді ғой. Иә. Yeah. Онда несіне қорқамыз? Ол өз ақ келеді. Күтейік. Бұл не? Айыппұлдар жазылған тізім. Темекі тарту, форманың кір болуы. Ұялы телефонмен сөйлескенің үшін, жұмыс кезіндегі артық әңгімең үшін, жұмыста боянғаның үшін. Барлық үшін. Сонда біз не? Айыппұлдар төлеу үшін жұмыс істейміз ба? Саған айыппұл салынып үлгерді. Мүмкін саған жеңілдік болатын шығар. Қанша дегенмен тізімде бірінші тұрсың ғой. Ха-ха-ха, өте күлкілі. Атың кім сенің? Сабыр. Қызметің қандай? Жүк деуші. Бригада бастығы? Жоқ, жүк тасушы. Бұдан бұлай сен жүк тасушысың. Ой, аға мен. Іске сәт. Ха-ха-ха, өте күлкілі. Соңғы бір сағатта тағы бір ереже бұздың. Аға, ол маған өзі келді ғой? Жұмыстан шығу туралы арыз жаза берсеңіз болады. Қайсар, жүр сөйлесейік. Неге келдің мен, менің қасыма? Қош, Майра бол. Қош бол. Қош дейді ғой. Неге олай дейсің? Сені жағына қызметінен төмендетті. Ал мені болса, жұмыстан шығар жіберді. Мен кімді жетістірді дейсің? Кімді жетістірді дейсің? Білесің ба, мен осы қызметтен көтерілу үшін 15 жыл тер төктім осы жерге. 15 жыл тер төктім.
қойшы болды. Сонымен қанша? 20%. Немене? Тоқтасының кезінде мен одан да көп алатынмын. Бұл жерде Тоқтасының ешқандай қатысы жоқ. Солай де. Маған да сондай бұйрық тұр. Бұл істің барлығын тындырып жүрген мен. Дүкенді де сендерге алып берген мен. Неге үндемей қалдың? Мен болмасам, олар қарыздан құтылар еді. Және ақшаны тұрлап берген мен сендерге. Айқайлама! Мен бәріңді білем. Ақша қайда? Қайда? Қоймада. Ол дүкеннің өзі емес пе? Демек оған салық төлеу керек. Дүкен біздікі. Немесе күлсөлімей ақшаны бер. Бермесем ше? Сен қылтың-сылтыңды қой. Бұл жерге полицияны араластырмай ақ қояйық. Бұл не? Бопсалау ма? Қайса. Әзірге бұл... Бопсалау емес. Жарайдысың. Мен кел. Жүрмесең шығарсай. Айсыл, шынымды айтсам бар ба? Мен өзімді ыңғайсыз сезініп тұрмын. Қалай ғана ақымақ болып қалдым. Уайымдама, мен саған ренжіп тұрған жоқпын. Жамандықтан гөрі сен жақсылық көп жасадың ғой. Иә, рахмет. Бірақ сонда да болса өзімді кінәлі сезініп тұрмын. Айтпақшы, Айсыл, мүмкін Тоқтасын ағамен біздің үйге барасыңдар. Үй тапқанша біздікінде болыңдар. Қажеті жоқ. Онда тұрған не бар? Рахмет. Айсыл, қалайсың? Керемет. Тоқтасын кабинетінде ме? Едім алып жатыр. Шығар кезде маған айтыңдар. Мен жеткізіп салам. Көп ойымдап бермеші. Мен саған көмектесіп тұрамын. Мен ойымдап тұрған жоқпын. Жарайсың. Біз кетейік. Жүре беріңдер. Тоқтасын, ұйықтап жатырсың ба? Ұйықтағаның дұрыс болды. Мен қатты қателесіппін. Сенсіз күн көре алатындығымды, мықты екенімді дәлелдегім келді. Бірақ қолымнан келмеді. Сен кеше мені полицияға ұстап беруім керек еді. Енді қазір ақшаны қолдарына тапсырамын. Я, не болса, о болсын. Вот кетейші. Рахмет.
Жолдан былай тұр. Жолдан былай тұр дейін. Келдің бәтер. Осында екенсің ғой. Бұл жерден ағып жүрсің. Айтсам, сенбейсің. Есікті біреу келіп сыртымнан жауып кетті. Немене? Бұл әзілің бе? Ашыңдар дейм. Ей! Әкетай, дайынсың ба? Дайынмын, қызым. Бізді Қайсар аға барып ұстайды. Білемін, саған ұнамайды. Ренжімеш. Мен қарсы емеспін. Қаласаң, хабарласа бер. Телефон сындыр әлі. Жүрек. Жүрек. Жолда кездестірерміз. Сәлем, Мария. Мұнан сізге. Рахмет. Дайынсыз ба? Түсінбедім. Мен сізді алып кетейін деп келдім. Ой. Байланыс жоқ. Мен деді. Бұл жерде қанша уақыт жоғалтамыз. Сенің ісің емес пе? Немене? Мүмкін ақша бергің келмей, осындай әрекетке барғың келіп жүрген шығар. Сандырақтамаш. Сені мен осында отырғаннан бір нәрсе шешінеді деп пен. Сенің бәрін күтуге болады. Айттың ғой саған, мен емес деп. Мейлің. Іші толған ақша ма? Иә. Әзірге бұл менің ақшам. Қайсар, ақшаны маған бер. Сөйтіп жайғана тарқайық. Қане. Жарайт. Әзірге ұстай тұруыңа болады. Қолыңдағы не? Құжаттар ма? Иә. Әкел көрейін.
бұрын немене көрмей жүрмедің? Жоқ, маған қанша пайыз беретіндерін білейін дегенім ғой. Айттым ғой, 20%. Әкел енді көрейін. Көрмейсің. Көрсін. Көрмейсің дейм. Көрмейсің дейм. Көрмейсің дейм. Айсұлу, кет бара жатырсыз ба? Иә. Енді не істемек ойыңыз бар? Жоспарыңыз бар ма? Уақыт көрсетеді. Жұмыс іздеймін. Әкемді емдеу үшін ақша табу керек. Айсұлу, сіз сондай батырсыз. Тоқтасын аға, сіздің қызыңыз керемет. Оны өзім де білем. Айсұлу, тоқтасын аға, бүгін мен де дүкендегі жұмысымды тастап кетіп бара жатырмын. Неге? Қайсар аға мені жұмыстан шығарып жіберді, бірақ олай болмаған өзінде де өзім кетуші едім. Мен... өз бақытымды таптым. Сен үшін қуанышты. Рахмет. Бұндай мүмкіндікті маған жіберіп алуға болмайды. Мен оны өте көп күттім. Сені сағынам ғой, Майра. Мен де. Сау болыңыз. Тоқтасын аға, жылдамырақ жазылып кетіңіз. Рахмет, айналайын. Бұл не? Рауан, мен ғой Айсұлу. Ақша қайда екенін кім ұрлағанын мен білемін. Тез дүкенге келіңіз. Мен дәлелде аламын. Мен мұнда жоқпын ғой. Тек сенің есімің жазылған. Сен немене? Сатқын мен серіктес болады деп ойладың ба? Сен менің арқамда өз жоспарымды жүзеге асырып, артынан мені лақтырып кетпекшісің ғой. Қара жұмысқа да бір өгірек қой енді. Мен саған көрсетемін әлі. Не келеді сенің қолыңнан? Көресің. Көресің әлі. Мен сені түрмеде жүретемін. Не үшін? Есіңе сүріп көрші. Осы арам пиылда идеялардың авторы кім? Оны жүзеге асырған кім? Қолдан жасалған банкроттық. Мына сенің ісің. Ақшаңды ұрлаған. Мына сен. Мен келісім туралы екеуміздің арамыздағы айтып беремін. Ендеше бірге қамаламыз. Солай дұрыс болады. Қажеті қанша? Одан да сен мұна ақшан алды, кет. Сөйтіп, қоштас сайық. Жоқ, сен мен сот алдында жауап бересің. Жоқ, сен олай ете алмайсың. Көреміз әлі. Енді ше бұлай істейік. Мен сені үлескер етем. Сөйтіп, тату тәтті, серіктес болайық. Мен саған сенбеймін. Енді сене берсең болады. Түрмеде отырғанша бөліскеніміз артық. 50-50. Жоқ, 40-60. Жоқтан жақсы ғой. Ойлан. 45-те 55. Сен де жақсылап ойлан. Түрмеде жатқаннан жақсы ғой. Келістік. Ендеше, мұна жерден қалай шығудың амалын қарастырайық. Байланыс жоқ. Thank you.
көргеніме қуаныштымын. Рабан, қайдан жүрсің? Маған хабарласып айтты. Айтсам, сен бейсің жаңа. Бір сайқ мазақ кеп, сыртымызда жоқ бұртты. Ие. Сөмкеде не бұр? Майда шүйді ғой. Майда шүйді болса беріңші, көрі солайын. А, жоқ. Маңызды еш нәрсе жоқ. Менің спорттық кейіндерім ғой. А, спорттың қай түрі? А? Спорттың қай түрі? А, не ғой? Бокс. А, қызық екен. Рауан, сен білесің бе? Прокурордың санкциясы болмаса, сен бізді тексеруге ешқандай қақың жоқ. Соңында да есік ашқаныңа көпте көп рахмет. Енді жолдан былай тайып тұр. Біз жүре берейік. Е? Білесіздер ғой, прокурордың санкциясыз-ақ мен сіздерді үш күнге дейін қамай аламын. Алып кетіңдер маған. Бокс дейсің бе? А? Сен бәрі бір еш нәрсе дәлелдей алмайсың.